Мынау қарапайым ғана су, Алла Тағала бұл суды диктофон қылып жаратып қойған екен. Бұл су сіздің не айтқаныңызды сақтайды екен. Егер сіз су ішер алдында бисмилла деп жақсы сөз бастап ішсеңіз, бұл су сізге шипа болады. Егер судың алдында қандай да бір негатив, жаман сөздер айтсаңыз, бұл су сізге зиян болады, ауру болады. Сөзіме дәлел ретінде бір топ адам жиналып отырып, алларына су қойып, пәленшені қалай өлтірсек болады, пәленшені қалай істесек болады, қалай оның көзін жойсақ болады деген сияқты неше түрлі сөздер айтып, бірақ сол суды ішкен адамдардың барлығы қайтыс болып кеткен дейді. Не үшін? Өйткені судың алдында отырып тек өлім жайлы айта берген. Алла Тағала бұл суды бізге диктофон қылып жаратып қойған. Сол себепті тамақтың алдында пайғамбарымыз салсын бізге үйреткендей, фәл якул хайран ау лиясмут. Тамақ ішер алдында жақсы сөз сөйле, не болмаса үндеме деп айтқандығын баршамыз біліп жүрсек екен ағай. Және де су ішер алдында бисмилла деп айтуды ұмытпаңыздар.